75 жастағы Нағима Хусаинова Бескөл ауылында өзі жалғыз тұрады. Былтыр жолдасынан айырылған. Жасы келген соң денсаулығы да сыр беріп, үй мен маңайдағы шаруаларды атқару қиындық туғыза бастағанын айтады. Сол үшін аптасына екі рет әлеуметтік қызметкер келіп баспанасын жинасып кетеді екен. Кушать я сама готовлю, а так, если надо, и продукты принесет. Тамақты өзім дайындаймын. Қалғанына әлеметтік қызметкер көмектесет. Керегінде азық түлігімді де әкеліп берет. Өзім ризамын. Өткен аптада еріктілер келіп, картоп пен қызанақты қазып алды. Мені ұмытпай қол ұштарын беріп, тірлігімді жасауға көмектесіп жатқандарға алғысым шексіз. Алдыңғы аптада бітпей қалған шаруалар бүгін жалғасын тапты. Еріктілер тұрғынның бау-бақшасын артық шөптен тазалап айналаны реттестірді. Үй иесі ауырғанына қарамастан қолына тырнауыш алып бірге еңбектеніп жүр. Жалпы аудан бойынша волонтерлар базасы құрылған. Оның құрамында 3000-нан астам еріктілер бар. Біздің ауданымызда Қызылжар еріктілер клубы өз жұмысын атқарады. Біз ол клубта дәрі-дәрмек, азық-түлік, киім және де басқа да керек жарақтарды жинаймыз. Және көмек керек жалғыз басты зейнеткер болсын, көп балалы аналар болсын, жаңағы жағдайы төмен отбасылар болсын, көмектесуге тұрсамыз, жеткізуге тұрсамыз. Жанашыр жандар келес аптада Нағима Хусаинованың бақшасындағы 40 қабат пен сәбізді жинамақ ниетте. Алтынай Қазиқан, Ерген Жарқынбаев, МТРК.